жарықты мәжбүрлі сәулелендіру принципі лазерде қолданылады лазер атауы жарықты мәжбүрлі сәулелену арқылы күшейту дегенді білдіреді газдық лазер кварцтық әйнектен жасалған арнайы газбен толтырылған трубадан тұрады Атымдағы газды қоздыру жағдайына жеткізу үшін неон және гелийді онан бір қатынаста пайдаланады Атымдарды қоздыру электрлік разряд арқылы жүзеге асады олар трубадағы жоғары жиілікті генератормен жалғанған электродта орналасқан электродтар арасында жоғары жылдамдықтағы электрондар орналасқан олар қатты электрлік өріс тудырады трубада гелий және неон қоспасы бар кейбір қоздырылған атомдар өздігінен фотон шығарады бұл фотондар басқа неон атомдарының арасында шағылу тудырады Трубадағы фотондарды аз уақытта сақтап қалу үшін екі жақта айналар қолданылады оның бір бөлігі жартылай өткізгішті болады айнаға перпендикуляр бағытта жүретін фотон шоғыры жүйеде ұзақ уақытта сақталады бір кезде неон атомдарының қозуы кванттың шығарылуын тудыруы мүмкін айнаның бір бөлігі олардың жарты бөлігін шағылыстырады осы арқылы біз қатты шоғырдың шағылуын ала аламыз